Бала шағаларыңыздың қызығын көріп, еш жамандық көрмеңіздер. Амин, амин. Енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, кейбір кемшіліктері болып жатыр деп. Әрбір жиынның да бір кемшілігі болады, еш уақытта бір кемшіліксіз бір нәрсе өтпейді. Әйтеуір бір болмаса, бір жерінде бір нәрсе шығады. Енді ол ондай кемшіліктер енді ол біздің өздерінің тараптарынан емес, енді ол деген біздің барған жеріміздің тараптарымыздан шығып отырған нәрсе ғой. Негізі біздің кешіміз өте жақсы, үлкен, биік деңгейде өтті. Енді әсіресе осы бір бірімізге деген сағынышымызды, сондай бір бірімізге деген сыйластығымызды өте жақсы жаңағы түсіністік, почувствовали, да? Сондай, иә, сондай. Қасық. Өсеркүл айтып жатыр ғой, жолдасы ауыр болса да келіп отыр деп. Действительно, жаңағы жолдасы ауырғанда деген біз уже үйге кетіп қалуымыз болатын еді, как раз осы суббота, воскресенье кетіп қаламыз ба деген ойда. Енді жаңағы мында кездесуіміз дегеннен кейін, енді ол да соны түсіністік білдіріп, сен енді еш уақытта жаңағы кездесуге келген жоқсың, соған барып қатысып кел деп, жаңағы не қылып, рұқсатын Рахмет, беріп. Сәлем айтты. Иә, рахмет. Аман болсын. Сонымен билетті 20-сын алып, кішкене қалып қойып отырмыз. Иә, Алла сыйласын қай қайсыңызды болса да. Осы бәріңізге деген рахмет айтамын. Енді келесі кездесуде ешқандай жаңағы жаманшылық болмай, төрт көзіміз түгел осы составпен, жаңағы кейбіреуіміз мүмкін көбейіп те қалармыз деген сияқты, сондай жақсылықтар болсын, сондай жақсы қуанышты көңіл күймен бір бірімізді сағынып, осындай жақсы кездесулер бола берсін. Әмин. Иә, жаңа енді кеше Бүркітпен Қалыбек өздерінің жаңағы міндетіне алып.